Ұлттық биотехнология орталығының қызметкерлері наразы. Даудың басы орталық ғимаратының алдына құрылыс жұмысы жүргізілгеннен басталған. Олар зәулім ғимараттың алдына сауда үйінің салынып жатқанына қынжылады. Сондай-ақ, сирек кездесетін өсімдіктерді сақтауға бюджеттен миллиондаған қаржы құйылған. Мамандар сол зая кетеме деп алаңдайды. Қалымдардың арызын Асан Темір қаршыға ала тыңдап қайтты. Бұл ұлттық биотехнология орталығы. Мұнда 300-ден астам адам жұмыс істейді. Орталықта жатақана, жылыжайлар, жануарларға арналған вивариум және 14 зертхана бар. Соның бірінде ғалымдар өсімдіктерді зерттейді, баптайды, сақтайды. Елімізде 6000 өсімдіктің түрі болса, оның 400-ден астамы жойылудың алдында тұр. Мамандар осыған жауапты. Мемлекет басшысының қолдауымен салынған орталық қазіргі таңда тығырыққа тіреліп тұр. Ғимараттың алдына сауда үйі салынбақ. Олар осыған наразы. На жерде фул хаус деген, өзі алдымызда тағы бір ғимарат салмақшыды. И мында қалай сонда біз жұмысымызға кіреміз, ол не, бізге де қауіпті жағдай. Әртүрлі жағдай болады ғой, өрт болу мүмкін. Адамдар мында кешке қарай қыдырады, көреді оның бәрін. Оны сондай тамаша жер. Сол тамаша жерді мынандай ғимарат салу, енді мен ойлаймын, ол дұрыс емес деп. Егер құрылыс жұмысы басталса, өрт сөндіру көліктері мен коммуналдық қызметтер үшін қиындық туғызады. Сонымен қатар орталыққа тиесілі саябақта сүріліп кетуі мүмкін. Мұнда қызыл кітапқа енген өсімдіктер бар. Мамандар бақтың жойылып кетуінен қорқады. Сондықтан орталықтың алды жабылмағанын, сауда нысанының салынбағанын қалайды. Қорғалжын көшесінің бойында оң жағында білім, жоғары білім ордасы, сол жағында мына ғылым ордасы. Бұл Астананың на білім, ғылым, инновация символдарына айналған. Негізінен жоспар бойынша бұл жерде сауда үйі деген бірінші кезекке шықпау керек еді. Бұл сауда үйінің салынуы негізінен на архитектуралық сәнді көріністі құртып, негізінен енді екінші жақтан на саябақтың зақым келінуіне алып келеді. Full House компаниясы Астана қаласының сәулет қала құрылысы және жер қатынастары басқармасынан құрылыс жүргізуге рұқсат алған. Жергілікті әкімдік кәсіпкерге өз аумағында ғана қайта жабдықтау жұмыстарын жасауға келісім бергенін айтады. Енді қазіргі таңда ғылыми орталықтың қызметкерлері наразылығын тудырғандықтан олардың қазіргі кезде кеше 2024 жылғы 23 шілде күні біз Full House-ның иелерімен хабарластық. Осын жағдай туралы айтып бердік. Олар негізі біліп отыр. Сондықтан олардың шешімі қазіргі таңда осы қайта жабдықтаудан бас тартып отыр. Және біз осы кеңселерді салмаймыз деп отыр. Маманның сөзін компания өкілі де растап отыр. Айтуынша құрылыс жұмысы әзір жүргізілмейді. Сауда орнын салу да әзірге жоспарда жоқ. Айта кету керек, ұлттық биотехнология орталығы Казбио Фарм холдингінің құрамына кіреді. Олар мұнда денсаулық сақтау, ауыл шаруашылығы, қоршаған ортаны қорғау, тамақ өңдеу өнеркәсібі салаларындағы мәселелерді шешу үшін жұмыс істейді. Асан Темір Қаршығұлы, Серік Қоңырбаев, Ырыстанбек Оспанов, 24 кезет.